Быйыл кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 34 жыл. Бұл күннің қасіреті мен жауынгер интернационалистердің ерлігі ел есінде. Жыл сайын ақпанның 15-ші күні ерлік сабағы ұйымдастырылып, соғыс ардагерлерімен келелі кездесу ұйымдастырылады. Бұл жолы кеңес одағының батыры Әлия Молдағұл атындағы облыстық мемориалдық мұражай қызметкерлері әскери техникалық мектептің курсанттар мен ауған соғысы ардагерлерінің кездесуін ұйымдастырды. Тақырыптық фильм көрсетіліп, соғыс кезіндегі әскери қызмет туралы айтылды. Тарихқа 20-шы ғасырдың ең ұзақ қан төгісі ретінде енген соғысқа интернационалдық борышын өтеу үшін 22 мыңнан астам қазақстандық аттанды. Мұндағаны майдан алаңында ерлікпен қаза тапса, біразы елге мүгедек болып оралды. Арасында із-түссіз жоғалғандары да бар. Кездесудің мәні бұлында жастарға өзіміздің көрген қиыншылықтарды айтып, патриоттық сезімді оятып, ұлтшыл болуына, елін сүйуіне азаматтарға тәрбие беру сабақ сияқты өтеді. Сонымен қатар енді қаншама осы 34 жылдың ішінде қаншама аналарымыз балдарын көрмеге кетті. Олардың да еске алып, ертең 15-ші ақпан күні өзіміздің ескерткішке барып, гүл шоқтарын қойып, майт басына барып, еске алып, сондай шаралар өткізіледі.